Ал Польшаның солтүстік батысындағы кішкентай ауыл ғалымдарды қайран қалдырып отыр. Жол салар алдында жерге зерттеу жүргізген археологтар ойламаған жерден қола дәуіріндегі адамдар жерленген қорым тапқан. Ондағы адамды жерлеу тәсілі қола дәуіріндегі жерлеу дәстүрімен сәйкес келеді. Жер астынан сол уақыттағы ауқатты адамдардың және жас балалардың да бейіті табылған. Олардан түрлі сәнді бұйымдар мен бағалы заттар, кейбірінен балаға тән ойыншықтар шыққан. Археологтар күз соңына дейін зерттеу жұмыстарын толықтай аяқтауды жоспарлап отыр.